Салем, достар! Сегодня на занятии мы будем разбирать диалог из рассказа «Менің атым Қожа». Меня зовут Қожа. Рассказ «Менің атым Қожа» автор Бердібек Соқпақбаев. Это классика казахской литературы, которая повествует о мальчике по имени Қожа. Он озорной, но добрый, постоянно попадает в различные забавные ситуации, стараясь улучшить свое право быть понятым. Итак, сначала послушаем весь диалог. Бұл кім? Мен ғой ата. Менің кім? Мен қожамын. Мұнда не қылып отырсың? Педсоветке келдім. Онда сенің не шаруаң бар? Мен жөнінде мәселе қарап жатыр. Мәселе? Қандай мәселе? Сені мұғалім етеміз дей ме? Директор етеміз дейді. Онда тіптен жақсы. Жалақың көп болады. Сәйбек менің қасыма келіп отырды. Әй, Қожа, сенің әкең марқұм азамат еді ғой. Оған тартсаң директор түгіл, одан үлкені боласың. Бірақ оған тартпағансың. А теперь будем разбирать каждую фразу по отдельности. Я думаю, что многие фразы вы уже знаете, но можете еще раз повторить. Итак, поехали. Бұл кім? Бұл кім? Кто это? Мен ғой, ата. Мен ғой, ата. Это же я, дедушка. Менің кім? Менің кім? Кто это я? Мен қожамын. Мен қожамын. Я қожа. Мұнда не қылып отырсың? Мұнда не қылып отырсың? Почему ты здесь сидишь? Педсоветке келдім. Педсоветке келдім. Я пришел на педсовет. Онда сенің не шаруаң бар? Онда сенің не шаруаң бар? Онда сенің не шаруаң бар? А что тебе там нужно? Мен жөнінде мәселе қарап жатыр. Мен жөнінде мәселе қарап жатыр. Мен жөнінде мәселе қарап жатыр. Рассматривают вопрос, касающийся меня. Мәселе? Қандай мәселе? Мәселе? Қандай мәселе? Проблема? Какая проблема? Сені мұғалім етеміз дей ме? Сені мұғалім етеміз дей ме? Сені мұғалім етеміз дей ме? Они хотят сделать тебя учителем. Директор етеміз дейді. Директор етеміз дейді. Говорят, сделают директором. Онда тіптен жақсы. Онда тіптен жақсы. Тогда это даже лучше. Жалақың көп болады. Жалақың көп болады. Жалақың көп болады. Зарплата у тебя будет больше. Сәйбек менің қасыма келіп отырды. Сәйбек менің қасыма келіп отырды. Сәйбек менің қасыма келіп отырды. Сәйбек сел рядом со мной. Әй, Қожа, сенің әкең марқұм азамат еді ғой. Әй, Қожа, сенің әкең марқұм азамат еді ғой. Эй, Қожа, твой покойный отец был хорошим человеком. Оған тартсаң, директор түгіл, одан үлкені боласың. Оған тартсаң, директор түгіл, одан үлкені боласың. Оған тартсаң, директор түгіл, одан үлкені боласың.
Если бы ты пошел в него, то стал бы не только директором, а кем-то более значимым. Бірақ оған тартпағансың. Бірақ оған тартпағансың. Бірақ оған тартпағансың. Но ты не пошел в него. Достар, послушайте еще раз весь диалог. Я буду читать быстро, так как говорят носители языка. А вы зафиксируете, какие слова вы поняли, какие нет. Посмотрите перевод тех слов, которых не поняли. Прослушивайте диалог несколько раз, пока не поймете весь диалог. И смело используйте их в повседневной жизни. Итак, поехали. Бұл кім? Мен ғой ата. Менің кім? Мен қожамын. Мұнда не қылып отырсың? Педсоветке келдім. Онда сенің не шаруаң бар? Мен жөнінде мәселе қарап жатыр. Мәселе? Қандай мәселе? Сені мұғалім етеміз дей ме? Директор етеміз дейді. Онда тіптен жақсы. Жалақың көп болады. Сәйбек менің қасыма келіп отырды. Әй қожа, сенің әкең марқұм азамат еді ғой. Оған тартсаң, директор түгіл, одан үлкені боласың. Бірақ оған тартпағансың. Давайте теперь выполним задание по этому тексту. Бұл кім? Бұл кім? Мен ғой ата. Мен ғой ата. Менің кім? Менің кім? Мен қожамын. Мен қожамын. Мұнда не қылып жүрсің? Мұнда не қылып жүрсің? Педсоветке келдім. Педсоветке келдім. Онда сенің не шаруаң бар? Онда сенің не шаруаң бар? Мен жөнінде мәселе қарап жатыр. Мен жөнінде мәселе қарап жатыр. Мәселе? Қандай мәселе? Сені мұғалім етеміз дей ме? Мәселе? Қандай мәселе? Сені мұғалім етеміз дей ме? Директор етеміз дейді. Директор етеміз дейді. Онда тіптен жақсы. Жалақың көп болады. Онда тіптен жақсы. Жалақың көп болады. Сәйбек менің қасыма келіп отырды. Сәйбек менің қасыма келіп отырды. Әй қожа, сенің әкең марқұм азамат еді ғой. Әй қожа, сенің әкең марқұм азамат еді ғой. Оған тартсаң, директор түгіл, одан үлкені боласың. Оған тартсаң, директор түгіл, одан үлкені боласың. Бірақ оған тартпағансың. Бірақ оған тартпағансың. Переведите на казахский язык. Кто это? Это я, дедушка.
Кто это я? Я. Қожа. Почему ты здесь сидишь? Я пришел на педсовет. А что тебе там нужно? Рассматривают вопрос, касающийся меня. Проблема? Какая проблема? Они хотят сделать тебя учителем? Говорят, сделают директором. Тогда это даже лучше. Зарплата у тебя будет больше. Сайбек сел рядом со мной. Эй, Қожа, твой покойный отец был хорошим человеком. Если бы ты пошел в него, то стал бы не только директором, а кем-то более значимым. Но ты не пошел в него. Достар, если урок вам понравился, поставьте, пожалуйста, лайки и не забудьте подписаться на канал. Рахмет, сау болыңыздар.